Құрметті кітап сүйер қауым. Елімізде республикалық бір ел бір кітап акциясы Қазақстан Республикасының ұлттық академиялық кітапханасында 2007 жылдан бастап өткізіліп келеді. Биылғы жылы аталмыш акция аясында заманымыздың заңғар ойлы, зергер, зейінді, зиялы жазушыларының бірегей жантозы, жазушы, драматург, қоғам қайраткері Төлен Әбдіктің шығармаларын жалпы халықтық оқуға іріктелді. Міне, осы орайда ұйымдастырылған Сағыныштың санадағы сурет атты кітап талқылау кешіне қош келдіңіздер, құрметті оқырмандар.